Алло, бопты, Қайрат, ага, давай. Ей, сен, бала, қашан көрсем телефон шұқылап отырасың осы? Е, бір сабақ деген оқымайсың ба сен осы? Саламатсыз ба? Кім ол, балам? Мамам ғой. А? Сіздің әйеліңіз ғой кәдімгі. Ой, сен мамаң, айналайын, 21 жыл болды отандасқанымызға, бүйтіп хиджаб, бір орамал тақпаған ғой, жалба шаш кобра болып жүрген ғой постоянно. Кешеден бері сөйтіп жүр ғой. Қойшы. Иә. Айгүл, точно сен ба мынау? Кім өзгертті? Бутик Раяна Шоп. Жүрші, мені апаршы сол жерге. Саламатсыздар ма? Мен әйелімді өйстіп киіндіріп жіберген Раяна Шоп деген магазин сіздер ма? Иә, біз. Красавчик, ой, красавчик деппін ғой, рахмет сіздерге үлкен. Мен арманым еді ғой өйстіп әйелімді киіндіру ше. Содан кейін ше, мен бір қарындасым бар, постоянно шашы жалбырап, алба жұлба болып жүреді ше. Сондықтан өйстіп өздеріңіз сияқты әдемі қылып киіндіріп қойыңыздаршы. Машалла, машалла, сұлулық жастарда, ғажапсың, рас.